Жарко или холодно? Солнечно или пасмурно? Дождь, снег или град? Какую погоду готовит природа? На телеканале «Магия кухни» метеопрогноз «Облачная кухня». Армысыздар құрметті «Магия кухни» арнасының тұрақты да сүйікті көрімендері. Назарларыңызға 42 айының 11-ші жұлдызына арналған ауа райы болжамын ұсынамыз. Бағдарлама жүргізушісі мен Балғын Жүрсінқызы. Бүгінгі өзінің баға жетпес пайдасы жайлы айтылатын азықтары ақ саңырауқұлақ. Әйгілі қарақия ойысы жатқан Ақтау қаласында күн аздап бұлттануы мүмкін. Ауа температурасы күндіз плюс 23-25 градус, түнде плюс 19-21 градус нөлден жоғары, оңтүстік батыстан соғатын желдің жылдамдығы секундына 7 метр, ауа ылғалдылығы 49% құрайды. Қазақстан қалалары арасында халық саны бойынша 5-ші орында тұрған Ақтөбе қаласында күн ашық. Ауа температурасы күндіз плюс 17-19 градусты көрсетсе, түнде плюс 9-11 градус шамасында. 84 ұлт өкілдері тұратын Атырау қаласында күн бұлтты. Күндіз термометр көрсеткіштері плюс 23-25 градусты көрсетсе, түнде плюс 14-16 градус нөлден жоғары, атмосфералық қысым сынап бағанасы бойынша 773 миллиметр. Ғарыш айлағы болып саналатын Байқоңырда да аздап күн бұлттануы мүмкін. Күн ауа температурасы плюс 19-21 градус, түнде плюс 9-11 градус нөлден жоғары, геомагнит өрісі бір қалыпты, солтүстік шығыс бағытынан соғатын желдің жылдамдығы секундына 10 метр. Шамамен 75 мың халқы бар көл жағалауындағы әсем қала Балқашта күн ашық болмақ. Күн ауа температурасы плюс 17-19 градус, түнде плюс 9-11 градус, оңтүстік шығыстан соғатын желдің жылдамдығы секундына 9 метр. Кеншілердің мақтанышына айналған Екбастұз қаласында күн ашық. Күндіз плюс 11-13 градус, түнде плюс 3-5 градус нөлден жоғары. Еліміздің мысты қазыналы жері Жезқазған қаласында да жылы күндер жалғасуда. Күн ауа температурасы плюс 13-15 градусты көрсетсе, түнде плюс 4-6 градус жылы. Тарихы бай қалалардың бірі Көкшетау қаласында да күн ашық болмақ. Күн ауа температурасы плюс 9-11 градус, түнде плюс 6-8 градус нөлден жоғары. Батыс Қазақстан облысының орталығы Орал қаласында да күн аздап бұлттануы мүмкін. Күн ауа температурасы плюс 19-21 градус, түнде плюс 12-14 градус нөлден жоғары. Мамандардың болжауынша Өскемен қаласында дәл осы күні ауа райы жақсы болмақ. Күндіз плюс 13-15 градус, түнде плюс 9-11 градус нөлден жоғары, геомагнит өрісі бір қалыпты. Еліміздің солтүстігіндегі Павлодар қаласында жайма шуақ күндер күтілуде. Күн ауа температурасы плюс 12-14 градус жылылықты көрсетсе, түнде плюс 6-8 градус. Петропавл қаласында күн аздап бұлттануы мүмкін. Күндіз плюс 16-18 градус жылылық байқалса, түнде плюс 2-4 градус нөлден жоғары, ауа ылғалдылығы 67% құрайды. Еліміздегі ірі көмір алқабы Қарағанды қаласында күн ашық болмақ. Ауа температурасы күндіз плюс 10-12 градусты көрсетсе, түнде 0-2 градус нөлден жоғары. Санай қаласында күн ауа температурасы плюс 16-18 градус жылылықты көрсетеді, түнде плюс 4-6 градус, геомагнит өрісі бір қалыпты. Оңтүстігіміздегі киелі Қызылорда қаласында күн ашық. Ауа температурасы күндіз 19-21 градус жылылықты көрсетсе, түнде плюс 10-12 градус, солтүстік шығыстан соғатын желдің жылдамдығы секундына 10 метр.
Ертіс өзенінің жағалауындағы сұлу қала Семейде күназда бұлттануы мүмкін. Найзағай ойнауы да ықтимал. Күндіз ауа температурасы плюс 16-18 градус, түнде плюс 9-11 градус. Алматы облысының орталығы Талдықорған қаласында да күн ашық, бірақ аздаған бұлт болуы ықтимал. Күндіз плюс 18, плюс 20 градус, түнде плюс 7, плюс 9 градус жылы болмақ. Тарихи қаламыз Таразда найзағай ойнап күн бұлттануы мүмкін. Десек те, күндіз ауа температурасы плюс 18-20 градус жылылықты көрсетеді, түнде плюс 8-10 градус. Геомагнит өрісі бір қалыпты. Теміртау қаласында күн ашық. Күндіз ауа температурасы плюс 10-12 градус, түнде плюс 2-4 градус нөлден жоғары. Еліміздің оңтүстігіндегі қонақжай қалалардың бірі Шымкент қаласында күн жылы. Күндіз ауа температурасы плюс 23-25 градусты көрсетсе, түнде плюс 12-14 градус, желдің жылдамдығы 20 метр секундына. Алатау баурайында орналасқан ең ірі, ең әдемі қалалардың бірі Алматы қаласында күндіз ауа температурасы плюс 20-22 градусты көрсетсе, түнде плюс 7-9 градус жылы. Жастар қаласына айналған елордамыз Нұрсұлтанда термометр көрсеткіштері плюс 11-13 градусты, түнде плюс 6-8 градусты көрсетеді. Геомагнит өрісі бір қалыпты. Ауа райы қандай болса да жайлы киініп, дұрыс тамақтануға әр қашанда кеңес береміз. Ақ саңырауқұлақтың адам ағзасына тигізер пайдасы орасан зор. Құрамы көптеген макро және микроэлементтерге толы. Бүкіл ағзаның дұрыс жұмыс жасауына атсалысып, тырнақ пен шаштың өсуіне де өз септігін тигізеді. Ақуыздар, көмірсулар, калий және Б тобының дәрумендері саңырауқұлақтың тағамдық құнарлығын арттырады. Ақ саңырауқұлақты балғын күйінде қуырып және асып та пайдалануға болады. Сонымен қатар, оны маринаттап немесе қатырып сақтауға да ыңғайлы. Бұл өнімді сорпаға қосса да болады. Мұндай сорпа ет сорпасына қарағанда 7 есе құнарлы дейді мамандар. Арнайы сіздер үшін ауа райы болжамын ұсынған Қазақстан Медиа Академиясы және мен Балғын Жүрсінқызы. Тек қана жақсы күндерде жолығайық. Сау саламатта болыңыздар, құрметті Магия кухни арнасының көрермендері. Казахстанская медиа академия. Это учеба для талантливых, симпатичных и харизматичных. Казахстанская медиа академия. Это уроки по технике речи, искусству интервью, ораторскому и актерскому мастерству. Это работа над голосом и стилем, постановка перед телекамерами, тренинги личностного роста, мастер-классы со звездами. Это настоящие съемки и зрители, которые увидят вас в настоящем телеэфире. Казахстанская медиа академия. Стань медийной личностью. Жарко или холодно, солнечно или пасмурно, дождь, снег или град. Какую погоду готовит природа? На телеканале «Магия кухни» метеопрогноз «Облачная кухня».